Кенесары үңгірі, авторы Сәкен Сейфуллин, оқыған Кәрім Нұргүл. Орта жүз ақ патшаға бағынғанда, патшаға хан ұрпағы жағынғанда, Қасымхан бармай қалған туыстары патшадан байғазы алып тағынғанда, Кене хан Қасымұлы қырға көшкен, үстінен туыстары шағынғанда, патшаға қарадың деп елді шапқан хандығын Абылайдың сағынғанда, үркітіп дүйім елді білдіргенге, шулатып жабықтарын тілдіргенге, мәз болған хандарыңыз ел шапқызып, торсықты керегеге ілдіргенге. Қасым хан туғанда қан уыстаған, мәз болып Кенесары туыстаған, Кенемен ағалары жауласыпты, сияқты Абылайдан туыспаған. Бұл сөзім емес онша көне сарын, әңгіме 80 жылдан емес ара, шауыпты қырдан келіп ағаларын Абылай немересі Кенесары. Тасқанда көлдің өсіп Кенесері, су қайтса биіктейді кемер өсіп, түстік жақ Бурабайдың бір қызына қоныпты Абылайдың немересі. Кемерде қалың орман құзда шошақ, Кененің қолы келіп құрған ұшақ. Қарауыл таудан аса башы салып, сол құзда Кенесары жатқан мұшап. Сол құзда жатқан мұшап үйілісіп, жат болған Көкшетауға кейінісіп, шаппақ боп дуан менен таудағы елін, күштерін жиып тастай түйінісіп. Содан соң мәңгі тастап бекінісін, қолымен кене кеткен шегінісіп, мүлде енді шөлге кеткен аулын шауып, Қасымның екі ағасын екінісін. Үйшік бар, әлгі құзда үңгірлеген, ішіне кірсең үйдей күңгірлеген, аталған Кенесары үңгірі деп, көрсеңіз тәрізді іші дымгірмеген.